Баршаңызға сәлем достар, мен Суперкелін Диана. Бүгінгі видео шығарымдарда таңғы асқа тунец балығынан нанмен жағып жейтін дәмді рецепт дайындаймыз. Ең алдымен петрушканы майдалап турап аламыз. Және бізге дәмді тунец балығы қажет болады. Тунец балығын ыдысқа салып, шанышқымен езіп аласыздар. Туралған петрушкаларды саламыз. Творожный сыр және лимон шырынын сығып саласыздар. Жарты лимонның цедрасын теркадан өткізіп аламыз. Және дәміне қарай тоз, қара бұрыш саласыздар. Енді барлық қоспаны жақсылап араластырып алатын боламыз. Қызып тұрған табаға аз ғана майды құйып, нанның екі бетін қызартырып қуырып аламыз. Қара жасыл оливкелерді майдалап турап аламыз, қуырылған нанымызға тунецті жағамыз. Қалауыңыз бойынша бетіне осылай оливкеті турап қойсаңыздар да болады, достар. Ас болсын бізге, сіздерде міндетті түрде дайындап көріңіздер.